Армысыздар, ТДК қырғек арнасында қорытынды кешкі жаңалықтар. Студияда Айдос Мәлікұлы. Алдымен аңдатпа. Елімізде 5 шілдеден бастап 2 апталық қатаң карантин енгізіледі. Орал қаласында өз айын кепілдікке алған қала тұрғынын қылмыстық кодекстің 5 бабы бойынша соттайтын болады. Судың қысымын азайтып, кей уақытта мүлдем тоқтатып тастайтын Батыс су арнасын құқық қорғаушылар сотқа берді. Елімізде 5 шілдеден бастап 2 апталық қатаң карантин енгізіледі. Бүгін премьер-министр Асқар Маминнің төрағалығымен өткен мемлекеттік комиссиясының отырысында осындай шешім қабылданды. 14 күнге қосымша шектеу шаралары енгізіледі. Ал егер алдағы 2 аптада жағдай түзелмей, қиындайтын болса, карантин ұзартылуы немесе қатаңдатылуы мүмкін. Бұл жайында үкімет басшысының орынбасары Ералы Тоғжанов мәлімдеді. Елордалық тілшіміз Әселім Қалкен толығырақ баяндайды. 2 апталық қатаң карантин барысында төтенше жағдай кезіндегідей блокбекеттер қойылмайды. Қалалардың арасында жүруге рұқсат бар. Халықаралық әуе қатынасы сақталады, ал ел ішінде авиа қатынасы мен темір жол қатынасында жекелеген шектеулер болады. Сондай-ақ аймақтар арасында жолаушылар автобусы уақытша тоқтатылады, ал қала ішінде қоғамдық көліктің жұмысына уақыт бойынша шектеу қойылады. Ойын-сауық, спорт және басқа да бұқаралық іс-шараларда, сондай-ақ отбасылық той-домалақ, еске алу шараларын өткізуге тыйым салынады. Адамдардың, жалпы еліміздің, халқымыздың ескертуге құлақ аспаған немқұрайындылығы болып отыр десем артық емес. Әлем бойынша бұл індетті 10 миллионнан астам адам жұқтырып, 500 мыңнан астамы қайтыс болса да, біздің ел тығылып той тойлап, бетперде киюді әлде ұят санайтындар да жоқ емес. Мысалға келтіретін болсақ, амбарларға тығылып той жасау, артқы есіктен кіріп қыз ұзату, аулаға той жасау, құдалық өткізу, ас беру, туған күн тойлау сияқты тағы да басқа шаралар толып жатыр. Оған өздеріңізде, көптеген азаматтардың өздерде куә. Осында әр шараның соңында кемінде 20-дан астам адам ауруханаға түсіп қаза болып жатқандары да мәлім. Мемлекет басшысы айтқандай, қазір той тойлайтын емес, ой ойлайтын кезең. Біз бір халықпыз. Олай болатын болса, жауапкершілігімізде бір. Адамдарға ашық аспан астында жаттығу жасауға рұқсат бар. Көшеге, саябаққа серуендеуге шыққандар саны 3 адамнан аспауы керек. Ал 65 жастан асқан кісілерге сыртқа шығуға тыйым салынады. Қатаңдатылған карантин барысында сұлулық салондары, шаштара, спорт залдары, фитнес орталықтары, бассейндер, азық-түлік және азық-түлік емес жабық базарлар, жағажайлар, аквапарктер, мәдениет нысандары, ойын-сауық орталықтары, балабақшалар, діни нысандар, караоке, бильярд, компьютер клубтары, боулинг орталықтары сияқты нысандар, балаларды сауықтыру лагерлері, банкет залдары жұмысын тоқтатады. Ал Қазақстанда карантин режимін бұзған азаматтарға 30 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Бекітілген санитарлық, эпидемиологиялық талаптарды бұзған жеке тұлғаларға 83 мың, заңды тұлғаларға 600 мыңнан астамнан айыппұлға салынатыны белгіленіп отыр. Құрметті ағайын, Мұхтар Әуезов Абай жолы романында ел жайлаған індет туралы өз аса қауіпті жұқпалы ауру ел таңдамайды. Бар жұртқа орта қапат, бірақ әр ортада халықтың тұрмысына, жағдайына қарап, салты мен қалпына орай ауру әр жерде әр алуан өтеді деп жазған екен. Медициналық мекемелер, дәріханалар, азық-түлік дүкендері мен ашық базарлар жұмысын жалғастыра береді. Сондай-ақ мейрамханалар мен дәмханалардың ашық ауада келушілерді қабылдауына рұқсат бар. Бұл орайда өндіріс орындары, құрылыс пен өнеркәсіп кәсіпорындары жұмыс істей береді. Ауыл шаруашылық саласына да тыйым жоқ. Ал халыққа қызмет көрсету орталықтары, автокөлік саласына қызмет көрсететін ұйымдар мен банктер жұмыс уақытын қысқартып жұмысын істей береді. Мемлекеттік органдар мен ұлттық компаниялардың және жекеменшік ұйымдардың қызметкерлерінің 80%-ын қашықтықта жұмыс істеуге көшіру ұсынылды. Үкімет елдегі эпидемиологиялық ахуал алдағы 2 аптада өзгермесе, карантинді одан әрі ұзартып, қатаңдатуы мүмкін. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ильясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан. Енді коронавирустың өлімі туралы мәлімет күнде емес, аптасына 1 рет ғана жарияланатын болады. Бұл жайында денсаулық сақтау министрі Алексей Цой онлайн брифинг барысында айтты. Министрдің айтуынша, соңғы тәулікте елімізде коронавирус инфекциясынан 10 адам және
пневмониядан 20 науқас қайтыс болды. Тек пневмония диагнозымен 1247 адам анықталды. COVID-19 күннен күнге өсіп жатыр. Коронавирус инфекциясымен ауыру көрсеткіші соңғы айда Нұрсұлтан, Алматы, Шымкент қалалары, Атырау, Қарағанды, Батыс Қазақстан облыстарында артып тұр. Министрлік кадр тапшылығына тап болып, медициналық колледждердің түлектерін көмекке шақырып жатыр. Елдегі эпидемиологиялық ахуал жайында толығырақ тілші тарқатады. Министрліктің соңғы мәліметтері бойынша елімізде вирус жұқтырғандардың жалпы саны 42.574 адамды құрады. Оның 14.415-і жазылып шықты. Енді денсаулық сақтау министрлігі тек коронавируспен ауырғандарды ғана емес, күннен күнге үдеп бара жатқан өкпенің қабынуына шалдыққандар санында есепке алып отыратын болды. Себебі өкпенің қабынуы өршіп барады. Еліміздің бас дәрігері Алексей Цойдың айтуынша, өткен тәулікте 10 адам коронавирустан көз жұмса, 20 адам өкпенің қабынуынан қайтыс болды. За последние сутки скончалось. Соңғы тәулікте елде 10 адам коронавирустан, 20 адам өкпенің қабуынан көз жұмды. Біз қазір толыққанды статистиканы беріп отырмыз. Ауру белгілері барлар мен ауру белгілері жоқтардың статистикасын біріктіріп беріп жатырмыз. Бұл елдегі нақты картина көру үшін керек. Ауру белгілері бар жоғына қарамастан, әр науқас қауіпті індетті жұқтырушы болып табылады. Сондай-ақ біз өкпесі қабынған науқастар санында есептеп отырмыз. Соңғы тәулікте елде 1247 осындай науқас анықталды. Оларға тиісті ем жасап жатырмыз. Сондай-ақ министрлік енді қауіпті індеттен көз жұмғандардың статистикасын күн сайын емес, аптасына бір рет жариялап отыратын болды. Себебі науқастың КВИ немесе басқа аурудан қайтыс болғаны кейін анықталып жатады. Әдетте бұған 1 немесе 2 күн кетеді. Кейде науқас алдыңғы күні қайтыс болады, ал ақпарат келесі күні жетеді. Сондықтан күн сайын емес, статистиканы аптасына бір рет ұсынбақпыз, дейді Цой. Дегенмен жаңа министр елдегі дәрі тапшылығын толық шеше алмай отыр. Оның айтуынша, дәріханаларды қажеттілікпен қамту үшін келіссөздер жүргізіліп жатыр. Алып сатарлыққа жол бермеу мақсатында дәрі бір қолға шектеулі түрде сатылатын болады. Ендігі алып сатарлар интернет арқылы саудасын қыздырып жатыр, дейді министр. Мы сделали замеры в Нур-Султане вчера 70 тысяч таких Нұрсұлтанда кеше 70 мың осындай препарат дәріханаларға таратылды. Жарты сағаттың ішінде бұл дәрілер сатылып кеткен. Қазір біз тексеріс жүргізіп жатырмыз. Ендігі интернетте бұл дәрілерді алып сатарлар сатып жатқаны мәлім болды. Құзырлы органдар бұл мәселемен айналысады. Бізде қалада парацетамолды қажет ететін осыншама көп науқас жоқ. Бұл дәріні алып сатарлар қайта сатып пайда көріп жатыр. Осылайша жасанды дәрі тапшылығын жасап жатыр. Немесе адамдар дәріне қажет болмаса да үйде тұрсын деп сатып алуда. Қауіпті індетпен күресте дәрігерлердің де ауру жұқтырып жатқаны мәлім. Оған қоса науқастар саны тым артып кетті. Сол себепті маман тапшылығы орын алуда. Ол үшін министрлік медициналық колледж түлектерін жұмысқа тартып жатқан көрінеді. Олардың саны 112. Жедел жәрдемге де ауыртпашылық түсіп жатыр. Көлік жетпейді. Республикалық бюджеттің есебінен қазірдің өзінде 807 жедел жәрдем көлігі сатып алынды. Жақын күндері аймақтарға жіберілмек. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ильясов, ТДК қыркүйек телеарнасы, Елордадан. Орал қаласында өз әйелін кепілдікке алған қала тұрғынын қылмыстық кодекстің 5 бабы бойынша соттайтын болады. Естеріңізге салсақ, өткен жылдың 28 қарашасында Оралда ер адам гранатпен қорқытып, өзінің жұбайын нотариус кеңсесінде кепілдікке алған болатын. Тергеу жарты жылға созылса да, қазір ғана ресми түрде сотқа жолданды. Сотталушыға Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 5 бабы бойынша айып тағылды. Қорқыту, бопсалау, адамды кепілге алу, немесе еріксіз ұстау, кісі өлтіру қаупі және зорлау. Облыс прокуратурасы зерделегеннен кейін айыптау актісі 5 бап: азаптау, бопсалау, кепілдікке алу немесе кепіл түрінде ұстау, өлтіремін деп қорқыту және зорлау баптары бойынша бекітіліп, іс БКО қылмыстық істер жөніндегі мамандырылған ауданаралық сотына қарауға жолданды. Оралдағы 173 түзету мекемесіне 17 ұялы телефон, 19 қуаттағыш құрылығы мен 50-ден астам сим-карта баз біреулер арқылы қоршаудан лақтырылып, сотталғандарға жіберілмек болған. Бұл туралы түзету мекемесінің мамандары мәлімдеді. Қазіргі таңда аталған факты бойынша тергеу жұмыстары басталған. Мамандар құнды сыйлық кімге арналғанын тексеріп жатыр. Сондай-ақ түрменің қызметкерлері түзету мекемесінде жұмыс жасайтын жеке кәсіпкерлерді де жіті тексере бастаған. Әлі күнге дейін заң бұзған азаматтың кім екенін анықтамапты. Қылмысқа барған азамат әкімшілік құқық бұзушылық бойынша жауапқа тартылмақ. Тыйым салған заттардың ішінде 17 ұялы телефон болған, 19 қуаттандырғыш құралғысы болған және 55 сим-карта болған. Солардың бәрін ұстап, қазіргі күнде іздестіру шаралары жүріліп жатыр.
іштегі қай сотталғанға арналған және де кім лақтырған. Енді оның бәрі анықталады. Анықталғаннан кейін жаңағы сотталғанға шара қолданылады. Ол өзіміздің қылмыстық атқару кодексі бойынша. Азаматты анықтасақ, оған енді административный әкімшілік жағынан шара қолданады. Оралда тұрғындарға ауыз су жеткізуде тапшылық байқалуда. Қала билігі тіршілік нәрінің тек кестеге сәйкес берілетінін ескертті. Алайда кешкі мезгілде су қысымы азайып қана қоймай, мүлдем тоқтап отыр. Осы орайда адам құқығын қорғаушы орган өкілдері Батыс су арнасын сотқа берген. Кешке қарай судың қысымы 70%-ға дейін төмендейді, дегенмен тіршілік нәрі түнгі уақытта мүлдем тоқтап отыр. Су жеткізуші кәсіпорын суды үздіксіз беруді қамтамасыз ете алмауда. Ал облыс орталығында тұрғындардың суға деген қажеттілігі 2 есеге артқан. Жылда суға деген сұраныс шілде-тамыз айларында көбейетін болса, биыл көктемнен бастап айрықша артқан. Оған карантин кезінде тұрғындардың үйде отыруы да әсер етсе керек. Су кодексіне сәйкес сумен қамтамасыз етуші ұйым осындай қиын кезеңде үздіксіз қызмет көрсетуді қамтамасыз етуге міндетті екенін атап өтті. 300-тысячное население города. Жиі жуынып тазалық шараларын сақтау қажет дейді. Алайда кешкі 9-дан кейін су мүлде жоқ. Сол себепті тұрғындар қиын жағдайда қалып отыр. Кешкі уақытта серуендеуден кейін жуынып шайынатын су жоқ болса, қандай санитарлық гигиеналық талаптар орындалады? Сол себепті бұл мәселені тез арада шешіп алу қажет. Инстаграмнан су беру кестесін жүктеп алдым. Алайда кешкі уақытта су толықтай тоқтап отыр. Бұл не масқара? Ақшасын уақытылы төлеп отырмыз. Сол себепті судың кешкі уақытта дұрыс берілгенін қалаймыз. Кәсіпорын судың жартысын Жайық өзенінен, ал қалғаны ұңғымалар су асты көздерінен алады. Тіршілік нәріне деген тапшылықты жою үшін қосымша ұңғымалар қазылуы тиіс. Мы просто не успеваем закачивать. Мына жерде диаметр жарты метр болатын бетон құбыр жатыр. Ол 4 жерінен жарылған. Ағын судың 70% осы құбыр арқылы өтеді. Егер қазір тағы жарылса, қаланың 70% сусыз қалады деген сөз. Сондықтан коллекторға түсетін қысымды азайтуға мәжбүрміз. Өйткені су жинайтын ыдыстарды толтырып үлгере алмай жатырмыз. Бүгінгі таңда Шолқов көшесі, Деркөл кенті айналма жол тұсындағы және Зашаған кентіндегі кәріз жүйесі жаңғыртылуда. Саратов трассасына дейінгі ескі құбыр ауыстырылуда. Ауқымды жаңғырту жұмысы салдарынан Шаған жағалау көшесіндегі коллектор сорғы станциясы арқылы су айдау жүргізу көлемі ұлғайды. Десе де жылыту маусымына дейін қаладағы кәріз желілерін жөндеу және жаңғырту жұмыстары аяқталады. Яғни жағдай тамыз айында ғана қалыпқа келуі мүмкін екен. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Шағыпар, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы. Тамыздың 17-сі мен 20-сы аралығында елімізде мектеп бітірушілер мен колледж түлектері үшін тағы да ұлттық бірыңғай тестілеу өтеді. Сынақ ақылы болады. Оның құны 2242 теңге. Ұлттық бірыңғай тестілеуге қатысу үшін құжаттарды шілденің 25-і мен тамыздың 1-і аралығында тапсыру керек. Тест тапсырушылар 3 категорияға бөлінеді. Яғни, биыл мектепті бітіріп, өткен ұбт-да шектік балды жинай алмаған түлектер, өткен жылғы мектеп түлектері мен колледж түлектері. Бұрындары телефонмен немесе шпаргалкамен ұсталған түлектер биыл ұбт-ға қатыса алмайды деп айтылған еді. Енді оларға ақылы негізде жоғарғы оқу орнына түсуге мүмкіндік беріліп отыр. ұбт-ға қатысатын балдар кімдер? Ол жаңағы мектеп бітірушілер биылғы. Олар наурыз айында ұбт-ға ақша төлегендер, бірақ оны өткізген жоқ. Соны министрлік жағынан тамыз айында асырып, оларға ескертілетін болды. Тамыз айындағы ұбт 17-20 тамыз аралығында өтеді. Оған өтініштерді 25 шілде 1 тамыз аралығында қабылданады. Биыл облыс орталығындағы 11 қабатты үйдің ауласы абаттандырылады деп жоспарланған. Бүгінгі таңда соның 6-сында мердігер анықталып, жөндеу жұмыстары басталды. Құрылыс жұмыстары толықтай қыркүйек айына дейін аяқталатын болады. Биыл қалада 11 аула аумағын абаттандыруға бюджет есебінен 400 миллион теңге бөлініп, жұмыстар басталған. Өткен айда Ихсанов көшесіндегі 2 үйдің ауласы толықтай абаттандырылып, тұрғындар игілігіне пайдалануға берілсе, бұл жолғы шаралар Айтиев көшесі 70 және 71 мекенжайында жалғасуда. Бүгінгі таңда аула арқылы өтетін инженерлік коммуналдық желілер қайта жаңғыртылған, ал жаңалау жұмыстары енді басталады. Аталған аула аумағы бойынша бізде жобамен кіреберіс жолдарын жөндеу, асфальт бетонды жабынды төсеу, балалар ойын алаңы және спорт алаңдарын орнату қаралған. Аталған ауланың мердігер мекеме Айдана жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Қазіргі уақытта мұнда демонтажды жұмыстар және инженерлік желілерді ауыстыру жұмыстары жүргізілуде. Құрылыс жұмыстарымен Айдана жауапкершілігі шектеулі серіктестігі шұғылдануда. Мердігер мекеме өкілдері құрылыс жұмыстарын аяқтаған соң балалар ойын алаңдары, спорттық нысандар мен көлік автотұрағының пайда болатынын айтады. Осы ауданның тұрғындары болса, үй ауласын абаттандыру шаралары бұған дейін жүргізілген жоқ дейді.
В этом дворе вот не было 100 лет этого ремонта. Көшіп келгеніме 30 жылға жуық уақыт болды. Сол уақыттан бері ешқандай құрылыс жұмыстары жүргізілген жоқ. Асфальт төселеді деді. Қуанып жатырмыз. Жұмыстар біраз уақыт бұрын басталды. Қуаныштымыз, немере шөберелерімізбен аулада көп серуендейміз. Айналамыздың жарқырап тұрғаны жақсы ғой. Құрылыс барысына жұмыспен қамту бағдарламасы бойынша 10-нан аса адам еңбекке тартылған. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Шағыпар, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы. Орал қаласында құрылысы ұзаққа созылып кеткен ғимараттардың мәселесі шешілді. Бұл Батыс Қазақстан облысы Ғали Есқалиевтің тапсырмасымен жүзеге асырылып отыр. Осы мақсатта арнайы комиссия құрылған. Олар қала бойынша тұрып қалған сақалды құрылыстарды анықтаған және ескі ғимараттардың тізімін жасап шыққан. Бүгінде 13 сақалды құрылыс пен 5 өте ескі ғимарат анықталыпты. Комиссия құрылысы ұзаққа созылып кеткен нысандардың иелерімен сөйлесіп, қажетті шараларды қолға алған. Соның нәтижесінде 6 ғимараттың құрылысына жан біткен. Орал қаласы бойынша осындай нысандардың иелері жұмысты 2021 жылы аяқтаймыз деп уәде берген. Ал кейбірі биыл бітіреміз деп сендіруде. Қалада тұрып қалған құрылыс нысандары мен ескі ғимараттарды жоюдағы мақсат біреу. Ең бірінші қаланың келбетіне нұқсан келтірмеу және адамдардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету. Во-первых, эта комиссия создана. Комиссияның мақсаты қаланың келбетіне нұқсан келтіріп тұрған ғимараттарды анықтау. Қаланың архитектуралық келбеті сақталуы тиіс. Екіншіден, адамдардың қауіпсіздігін сақтау. Құрылысы аяқталмай ұзақ тұрып қалған объектілер мен ескі ғимараттар адамдар үшін өте қауіпті. Біз қазір нысанның иелерімен сөйлесіп жатырмыз. Келіссөздер жүріп жатыр. Қала тұрғындарының өміріне қауіп төндіретін барлық ғимараттардың мәселесі шешілетін болады. Батыс Қазақстан облысында Ақжайық әлеуметтік корпорациясы базасында облыстық әкімдіктің қолдауымен Ақжайық Инвест кәсіпкерлерге арналған үкімет қызмет көрсету орталығы ашылды. Орталық Smart City ғимаратында орналасқан. Ол жерде бизнесмендерге қажетті барлық қызмет түрі көрсетіледі деген жоспар бар. Кәсіпкерлерге арналған үкімет өз жұмысын 29 маусым күні бастаған. Орал қаласында бизнесмендерге арналған үкімет кеңсесі ашылды. Ол Smart City ғимаратының бірінші қабатында орналасқан. Ол жерде бизнесмендерге бір терезе қағидасы бойынша барлық қызмет түрлері көрсетіледі. Бизнесмен бұл жерге келіп барлық қызмет түрін ала алады. Атап айтсақ, бизнесті тіркеу, бизнесті жүргізу, бизнеске қатысты есеп-қисап құжаттарын тіркеу, заңгерлік кеңес. Осы қызметтер үшін төменгі қабатта 7 кеңесші жұмыс жасап отыр. Бұл жерде бизнес жоспар жазуға бағыт береді. Бизнес бастау курстарына оқуға жазады. Бизнестің негіздеріне оқуға тіркеле алады. Бұл қызметтердің бәрі тегін жүреді. Услуги для предпринимателя оказывают. Бұл қызметтердің бәрі кәсіпкерлер үшін тегін көрсетіледі. Кеңесшілер Егов сайт арқылы тіркелуге де көмектеседі және атамекен порталы арқылы жұмыс жасауға да кеңес бере алады. Барлық қызмет түрлері онлайн түрде және офлайн түрде көрсетіледі. Біздің қызметкерлер барлық аудан орталықтарында бар. Олар аудандық жердегі кәсіпкерлерге қажетті көмекті көрсетеді. Олар бизнеске көрсетілетін мемлекеттік қаржылай көмек түрлері, аграрлық несиелер туралы ақпараттарды береді. Ақжайық Инвест жобасының мақсаты бизнесмендерге жан-жақты қолдау көрсету. Бұл жерде инвесторлар кеңсесі де бар. Инвесторлармен жұмыс Ақжайық әлеуметтік корпорациясымен бірлесіп жүреді. Инвесторларды қолдау орталығының мақсаты инвесторларға облыстың басты ерекшелігін түсіндіру, облысқа ақша тарту. Там будут предоставлены услуги. Біз бұл жерде инвесторларға облыстың инвестициялық ахуалын көрсетеміз. Инвестор қызығатын жобалармен таныстырамыз. Инвестор біздің облыстың артықшылығын, негізгі пайда көзін түсіну қажет. Егер қажет болса, жұмыс орнын дайындап, барлық жағдайды осы жерде жасаймыз және қажетті адамдармен кездесу ұйымдастырамыз. Бір терезе қағидасы аясында қызмет көрсететін орталықтың мақсаты кәсіпкерлердің уақытын үнемдеу. Қызмет онлайн және офлайн түрінде көрсетіледі. Жанат Көшкінбай, Манарбек Кушалиев, Александр Грабаров, ТДК 42 телеарнасы. Бүгінгі келіп түскен ақпараттар легі осындай. Жаңалықтарымызды әлеуметтік желіден tdk42.kz сайтынан қарай аласыздар. Бар жаңалықты біліп қайтатын, ақиқатын ашып айтатын ТДК 42 телеарнасы әр шаңырақта қосулы болсын ағайын. Эфирде жүздескенше. Жүргізушілерге киім ұсынған Купер бутигі.